Бала зорлар бойы сотталады. Заңға осындай қаттаң өзгеріс енгізілуі мүмкін. Бұл жөнінде бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиева мәлім етті. Ал заң жобасы қазір үкіметке жіберілген. Құжатта тағы қандай өзгерістер қарастырылған? Сюжеттен көрейік. Балалардың құқығын қорғау туралы заңға енгізіліп жатқан ұсынысқа сәйкес енді бала зорлағандар өмір бойына сотталады. Яғни баланың обалына қалған қылмыскер өмірінің соңғы күніне дейін темір торға қамалуы тиіс. Бұған дейін мұндай қатаң бап елімізде болмаған. Бала зорлағандар көп жағдайда 20 жылға сотталып артынша бостандықта жүретін. Балаларға қарсы жасалған жыныстық зорлық зомбылыққа қатысты тек қана өмір бойы бас бостандығынан айыруды қалдыруды ұсындық. Себебі қазіргі таңда 15 немесе 20 жыл және өмір бойы бас бостандығынан айыру деген жаза бар, ал біз тек қана өмір бойы бас бостандығынан айыруды қалдыруды ұсындық. Жалпы осы заң жобасы қазіргі таңда үкіметтің қорытындысына жіберілген. Сондай ақ баланың денсаулығына орташа және ауыр зиян келтіргендердің де жазасы қатаңдатылуы мүмкін. Яғни бұған дейінгі заңмен мұндай қылмыс жасағандардың кейбірі бас бостандығынан шектеу жазасымен де құтылып кететін. Сотталушылар бас бостандықта жүріп жазасын өтейтін. Енді мұндай шектеуді мүлдем алып тастау, яғни бала денсаулығына зиян келтіргендердің бәрін бас бостандығынан айыру ұсынылып отыр. Демек күдікті мен жәбірленуші тарап татуласпайды. Ауыр қылмыс жасағандарды бірден қамауға алу қарастырылған. Ал адвокаттар ата-аналар да баласына өз құқығы жайлы айтып отыруға міндетті екенін айтады. Ата-аналар балалармен ашық сөйлеспейді. Балалармен астана ашық сөйлесіп, сол кішкентай кезінен сенің денеңе ешкімнің қол тимеу керек, сен жеке шекарасын үйрету керек балаға. Заң жобасы зорлық-зомбылыққа қарсы халықаралық 16 күндік акция аясында талқыланды. Сондай-ақ отырыста тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу үшін заңға қатаң өзгеріс енгізу де ұсынылды. Мәселен, қорғаушы Айман Омарова әйелін балағаттап, отбасының шырқын кетіретіндер 20-25 тәулікке қамалуы өте аз дейді. Минимум 6 айға, аз дегенде 6 айға. 6 айдан төмен болмау керек деп санаймын. Қамау керек. Әзірге бұл айтылғандардың бәрі тек ұсыныс. Заң жобасы қатаңдатылса, елдегі әйелдер мен балаларға зорлық-зомбылық азаюы тиіс дейді мамандар. Самал Қабышева, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.